Доктор газ, бәрі барби челленджін жасап, түсіватыр, мен де арықтап челленджге түскім келеді. Дұрыс айтасың, бірақ мыналар сияқты болып қама. Аласы ұспәлі жылыдан қаласы. Қандай? Қазір өзің көресің. Дәргер маған не болған? Бұл әсіресе жастар арасында кең тараған вирус. Ашықсам арықтайым деп ойлайды. Керісінше ағзаға ас түспеген кезде өліп кету қаупінен қорғану үшін ағза компенсаторлы қызметін қосады. Содан адам салмақ тастамақ түгілі салмағы тұрып қалады немесе қосылып кетуі мүмкін. Қатипаш, айналайын, арықтау үшін ашығудың қажеті жоқ. Жеші тамағыңды. Ал мына кісі неге арықтайым деп фастфуд жеп отыр? Қасындағысы не жап жасыл? Один раз жива. Не көп, детокс, су көп, смузи көп, олар ішіп арықтай саламыз. Бұлар сибір-сигір инсулин резистентілігін емдемей, олар қарай тамаққа психологиялық тәуелділікке ұласып кеткен. Біресе срыв, біресе детокс, біресе срыв, біресе детокста жүретін адамдар. Бірақ ол одан сайын семіреді ғой? Дәл солай. Мә, қорқынышты. Дәл шықпа. Менде бәрін түр-түрі бар. Алынаған не болған? Бүгін қайсын ішем, мен нан іштім. Ішім өтті, 5 килограмм тастағандай болдым, 10 килограмм қосылды, науда көмектескен жоқ. Мен бүгін нан ішем. Бұлар қиялға жайып жарнамаларға сене беретін адамдар. Өз өмірін, өз денсаулығын кім болса соған сеніп тапсыра береді. Олар неге дәрі ішуді тоқтатпайды? Зиянын дәлелімен қанша айтсақ та түсінбейді. Жаттығу жасап жатқандар. Мына дауысқа қарасаң біраз салмағы бар сияқты ғой. Иә, үлкен салмақпен, өте таспен секіріп жатқандар.